Перуде әлемдегі ең ерекше әрі қауіпті қонақ үйлердің бірі орналасқан. 122 метр биіктікке жаяу шығып, мини-отельге жетсеңіз, бұл демалыс өміріңіздегі ең ұмытылмас эмоциялар мен ерекше сәттерге толы болмақ. Ашық аспан астында ас ішуді, айлы түнде жұлдыздарға қарап ұйықтағанды ұнатсаңыз, сізге дәл осы жерге келу керек. Дегенмен, тауға жармаса орналасқандай әсер қалдыратын бұл демалыс орны батылдықты талап етеді. Тау ортасында орналасқандықтан ауа райы тосын сыйларында жасап тұрады. Бірақ еш абыржымаңыз. Поликарбонат пен аэроғарыштық алюминийден жасалған отель құбылмалы ауа райына толық бейімделген. Біреу тоңып секірсе, біреу тойып секіреді демекші. Келесі Forbes тізіміне енген жандардың таңдаулары таң қалдырудан еш шалықпай. Стивен Коэн, америкалық танымал инвестор, білікті менеджер. Жылына 2 миллиард доллар табысы бар жан, 1991 жылы жасалған алып резервуарға салынған акуланың қаңқасын шамамен 8-10 миллион долларға сатып алған. Ал ең өкініштісі, 5 жылдан соң акула сақталған арнайы сұйықтықтың химиялық құрамы дұрыс болмай шығып, акула шіри бастайды. Шығынға батқан Коэн мұнымен шектелмейді. Резервуардағы акуланың жаңа нұсқасына тапсырыс берген көрінеді. Ал бұл Султан Брунея. Forbes тізіміне 20 миллиард доллар табысымен енген. Оның коллекциясында әлемдегі ең қымбат 5000-ға жуық автокөліктер сақтаулы. Lamborghini, Rolls-Royce, Ferrari автокөліктері және біреуі 20 миллион доллар тұратын McLaren F1 маркалы автокөліктің 100 шақты нұсқасы сақтаулы. Мұнымен тізім аяқталмайды. 24 карат алтынмен көмкерілген арнайы тапсырыспен жасалған Rolls-Royce-та дәл осы Султан Брунеяға тиесілі екен айта кетейік.